Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай аудандық ауруханасының қабылдау бөлімі 3H жүйесіне көшті. Әлемнің озық елдерінде кең таралған бұл жүйенің адам өмірін сақтап қалудағы маңызы зор. Сонымен қатар медициналық мекеме электрондық құжат айналымының да жемісін көріп отыр. Тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажы. Кіндік ауылының тұрғыны Тұрсынгүл Нұрсағатова осыдан бірнеше күн бұрын орталық ауруханаға түскен. Жайлауда жүріп, жылан шағып алған ол алғашында ес түсін білмей хал үстінде болатын. Қазір тәуір болып келеді. Жедел жәрдеммен білікті дәрігерлерге алғысын жаудырып отыр. Жайлауда шақырғанбыз, сол скорый алып келді. Өздері жеткізді, одан кейін осы жердің дәрігерлері, врачтары тікелерінен тік тұрып, түгел осы менімен осы 3-4 күнде алысып осындай дәрежеге жеткізді мен. Бәрден алғысымды айтам. Рахмет, дәрі дәрмек түгел тегін. Тез қарады, бөгілген ештеңке жоқ түгел. Қаншама врачтар консультация жасап, осындай өліп те қалушы едім, осындай қалаға жеткізген сол кісілердің арқасы. Врачтардың арқасы, медсестралардың, санитарлардың арқасы. Ауыр халде түскен науқастар бірден қызыл белгіге жатқызылып, оларға уақыт күттірмей жан-жақты көмек көрсетіледі. Бұл жаңадан енгізілген 3H жүйесінің талаптары. Ал сары түске жағдай орташа, жасыл түске амбулаторлық ем алатын науқастар жатады. Медициналық іріктеу жүргізу үшін арнайы құрал жабдықтар сатып алынып, бөлім жөндеуден өткен. Бұл мақсатқа аурухананың ішкі қаражаттары есебінен 3,5 миллион теңге бөлініпті. 4 маман арнайы біліктіліктерін жетілдірген. Бүгінгі таңда компьютермен 100% орталық аурухана дәрігерлері мен орта буын қызметкерлері қамтамасыз етілген. Әр бөлімшеде жәнегі волоконна кабельный интернет тартылған. Интернеттің сапасы өте жақсы. Сол бойынша КМИС бағдарламасына енгізіліп, бүгінгі таңда қағазсыз жүйеге айналып, науқастың уақытын, дәрігердің уақытын үнемдеп, және ішіретті тостырмайтындай мүмкіншілік жасап отыр. Орталық аудандық аурухана 20 мыңға жуық халыққа қызмет көрсетеді. Биыл күзге дейін дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 6 маман осында жұмысқа тұрмақшы. Оларға баспана алуға жеңілдетілген несие және көтермақы беріледі. Болат Көгінайұлы, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Тарбағатай ауданынан.